Түркістан облысының Кентау қаласында табылған аса қауіпті радиациялық зат бір жылдан бері көшірілмей сол күйі шаһардың қақ ортасында жатыр. Экологтар жер астында жатқан белгісіз заттың радиациялық деңгейі табиғи фоннан 3000 есе артық дейді. Алайда жергілікті билік көп қабатты үйлерге жақын орналасқан кеселді аумақты тек бетонмен көлегейлеп қорғасымен жапқан. Тілшіміз тарқатады. Бастапқы кезде анықтаған кезде фоннан жеті бір шында есема сондай жоғары болып тұрған. Он каз бизнес специалисты дұрыс білет. Ал қазіргі уақытта біздің бетіне плита болғаннан кейін где-то бір 300-дей есема асып тұр. Қоршаған ортаға аса қауіпті белгісіз зат экологиялық зерттеу жұмыстары кезінде табылған. Арнайы құрылғы оның дәл адам жүретін жолда жатқанын көрсеткен. Біздің ойымызша где-то бір жердің 30-40 сантиметр тереңдікте орналасқан ампульный источник. Бұл сол совет заманында қалып қалған ғой. Сезевый источник, ол жаңағы горнообогатительный комбинаттарда қолданады жаңағы қарата жасалғанда. Қалай келгенін оны біз анықтай алмадық. Экологтар жергілікті билікке табылған заттың түбегейлі зерттеліп, адамдарға қаншалықты қауіпті екенін анықтау қажеттігін алға тартқан. Арада бір жыл өтсе де жағдай өзгерген жоқ. Радиациялық заттың жатқан жерінен 20 метр жерде көп қабатты үйлер орналасқан. Алайда тұрғындарға бұл жерде тұру қауіпті ма жоқ па, оны ешкім ашып айтпай отыр. Себебі радиациялық заттың адам денсаулығына зияндығын тексеретін арнайы сараптама әлі күнге жүргізілмеген. Қауіпті зат табылғалы жергілікті жұрт үрей құшағында. Онсыз да экологиялық ахуалы сын көтермейтін қалада енді радиация тарай бастағанын естіген жұрттың жергілікті билікке өкпесі қара қазандай. Кіріп осы еді, ойын дозы үлкен екен деді. Сонымен шықты дағы, ана бетонды үстін өлшеді. Радиацияның дозасы үлкен болса, мысалға, мына індет кеп атыр мысалға, қай жағынан ойлайтынын білмейсің, бала шағаң бар, мияқта балалар ойнайды. Бірақ қалалға әкімдіктегілер қарап отырған жоқпыз деп ақталады. Бізде Қазақстанда бірақ мекеме бар, Алматыдағына ядролық физикалық институт бар ғой. Олар лицензиясы бар, олармен қазір келісімшарт жүріп жатырмыз, олар жылдың аяғына дейін соны алып кетеді. Оны қаржысымыз бюджеттен қарап қойдық. Қаланың қақ ортасында жатқан улы затты тез арада көшірмесе жұрт жағдай ушығып кете ме деп қорқады. Әйтсе де жыл аяғына дейін санаулы күннің ішінде мәселенің шешілетініне көпшілік күмәнмен қарайды. Айнұр Ақпаева, Қуаныш Абуов, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.